Адам жегіш Николай Жұмағалиев туралы фильм жарыққа шығады кезінде бүкіл кеңес одағының құқық қорғау органдарын аяғынан тік тұрғызған каннибалдың өмірі мен оны құрықтаған тергеушінің шытырман оқиғасы триллерде суреттелген. Басты рөлдерде отандық танымал актер Асқар Ильясов пен Кан кинофестивалінде үздік актриса жүлдесін еленген Самал Еслямова. Кореялық режиссерлармен бірлесе түсірілген фильм 31 наурыздан бастап көрерменге жол тартады. Сюжет желісінде сол кездегі милицияның арнайы бөлімшесіне стажер Садықов келіп, бірден әйелдерді өлтіріп жүрген қанішер іздейтін тергеу тобына кіреді. Адамдар жоғалып, бөлшектелген мәйіттер табылып жатса да, қылмыстың бірі де ашылмаған. Алайда қаныпезер жас тергеушінің туған әпкесін бауыздап тастаған кезде нағыз шытырман сонда басылады. Енді Садықов үшін каннибалды табу тек қызметтік міндет қана емес, жеке кек алу ісіне айналды. Фильмде әйелдерді өлтіріп, қанын ішіп, етін жеген атышулы Николай Жұмағалиевтің қалай құрықталғанын көрсетеді. Туындыға сценарийін өз жазып, режиссерлік тізгінді қолға алған Руслан Пак. Ол «Паразиты» атты фильммен Оскар сыйлығын алған режиссердің тәлімгері. Бұл қылмыскерді мен бала кезден білемін. Сол уақытта үлкендер бізді түнде жүрмесін деп оның есімін айтып қорқытатын. Осыдан біраз жылдар бұрын Жұмағалиевті ұстау операциясын басқарған адаммен таныстым. Одан көптеген таңқаларлық мәліметтерді біліп, оқиғаның киноға арқау бола алатынын түсіндім. Мен үшін бұл сценарий жазуға үлкен серпін болды. Сөйтіп фильмді түсіруді бастадық. Бюджеті 500 мың долларды құрайтын фильмде тәртіп сақшы болып, танымал ресейлік актер Игорь Савочкин ойнаса басты рөлді сомдаған Асқар Ильясов. Триллер драма жанрында түсірілген туындыға кореялық мамандар да атсалысқан. 80-ші жылдары айнытпай көрсететін фильм өзгелерден ерекше болмақ, өйткені көрерменді алаңдатып отыратын, әрі құпия сақталған сәттері де бар. Музыканы монтажда түсірілімді кореялық мамандар қолға алды. Олардың сіңірген еңбегі фильмде қатты сезіледі. Қазақстандықтар киноны көрген кезде жақсы әсер алады деп ойлаймын. Өйткені бұл халықаралық деңгейдегі туынды. Сонымен қатар Николай Жұмағалиевті ойнаған танымал отандық актерді соңына дейін еш жария қылмаймыз. Фильмді толықтай көріп біткен кезде ғана кім екенін түсініп таң қаласыздар. Әлі күнге дейін талайдың жағасын ұстатып келетін қаныпезердің қалай ұсталғанын білгіңіз келсе, отандық триллерді өткізіп алмаңыз. Фильм 31 наурыздан бастап еліміздің барлық кинотеатрына шықпақша. Нұртілеу Жылқышыбай, Мұрат Шанасылов, КТК, Алматы.